Саламатсыздар ма құрметті оқырмандар, сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Әлсейітов Амангелді Гумарович. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы синус 3x тең синус x теңдеуін шеш. Үшінші тәсіл. Мен бұған дейін осы теңдеудің шешудің екі тәсілін толығымен талдап бейнеролик жариялаған болатынмын. Ол роликтерге сілтемелер осы роликтің жоғары жағындағы жүгітпеге шығады. Сонымен қатар роликтің астындағы жазбаларда сол екі роликке сілтеме болады. Міндетті түрде қарап алыңыздар. Сонымен есептің шарты синус 3x тең синус x теңдеуін шеш. Шешуі. Үш еселі бұрыштың синусының формуласын қолданамыз. Дәлірек айтқанда синус 3x тең 3 синус x минус 4 синус куб x. Осы формуланы қазір берілген теңдеудің сол жағында қолданатын боламыз. Сонымен берілген теңдеудің сол жағында синус 3x-тің орнына 3 еселі аргументтің синусының мына формуласын қолданып орнына қойып, біз мына түрдегі синус x-ке қатысты теңдеу алдық. Жоғарыдағы мына теңдеудің оң жағындағы синус x-ті сол жағына шығардық. Плюс таңбасымен тұрған қосылғыш минус таңбасымен шығады. 3 синус x минус синус x 2 синус x-ті береді. Нәтижесінде біз мына түрдегі теңдеу аламыз. Соңғы теңдеуден ортақ көрсеткіштері болатын 2 синус x-ті жақшаның сыртына шығарамыз. Сонда мына түрдегі теңдеу аламыз. 2 синус x көбейтілген жақшаның ішінде 1 минус 2 синус квадрат x тең 0 теңдеуін аламыз. Ережені білеміз, көбейтінді 0-ге тең болса, онда көбейткіштердің біреуі 0-ге тең болу керек. Бізде 2 саны 0-ге тең емес, олай болса, синус x пенен мына жақшаның ішіндегі өрнектің біреуі 0-ге тең болу керек, сондықтан біз олардың әрқайсысын 0-ге теңестіріп, алынған теңдеулерді шешіп, берілген есептің жауаптарын алатын боламыз. Сонымен бірінші көбейткіш синус x-ті 0-ге теңестіріп, синус x-тен 0 деген теңдеу аламыз. Бұл дербес жағдай өте қарапайым теңдеу. Оның шешімі x-тен πn, мұндағы n тесті z түрінде болады. Сонымен бірінші көбейткішті 0-ге теңестіріп, теңдеудің шешімін алдық. Екінші жағдай жақшаның ішіндегі өрнекті 0-ге теңестіріп, біз мына теңдеуді аламыз. Әрі қарай синус квадрат x-тің орнына дәрежені төмендету формуласы бойынша 1 минус косинус 2x бөлінген 2 өрнегін қойып, біз квадраттық теңдеуді қарапайым теңдеуге келтіреміз. Сонымен синус квадрат x-тің орнына дәрежені төмендету формуласын қолданып, 1 минус косинус 2x бөлінген 2 өрнегін қоямыз. Содан кейін мына 2 мен бөліміндегі 2-ні қысқартамыз. Қараңыздар, мына бөлшектің алдында минустар, олай болса, минус 1 плюс косинус 2x шығады, мына бірменнен минус 1 жойылады, сонда бізде косинус 2x тең 0 деген теңдеу шығады. Сонымен біз косинус 2x тең 0 түріндегі қарапайым теңдеу алдық. Қарапайым тригонометриялық теңдеу және бұл дербес жағдайға келеді. Соңғы теңдеуден 2x тең пи бөлінген 2 плюс пи ка, мұнда катисті зет түріндегі теңдеу аламыз. Бұл теңдеудің x-ті табу қиын емес, екі жағында, теңдеудің екі жағында 2-ге бөліп жібереміз. Нәтижесінде x тең 4-тен пи плюс 2-ден пи ка, мұндағы катисті зет түріндегі шешім аламыз. Сонымен есепті толығымен шығардық. Жауабы x тең пи ен, мұндағы n тесті зет және x тең 4-тен пи плюс 2-ден пи ка, мұндағы ка тесті z. Сонымен, құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта синус 3x тең синус x теңдеуін шештік. Бұл жолы 3 еселі аргументтің синусының формуласын қолданып, теңдеуді толығымен шештік. Бұған дейін осы теңдеу шешудің екі тәсілін көрсеткенмін. Бұл үшінші тәсіл. Келесі сабақта осы теңдеу шешудің төртінші тәсілін көрсететін боламын. Сұрақ болса, комментарияға жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.